Өкінішке орай, мемлекеттің және қоғам қауіпсіздігінің мүддесіне қайшы іс-әрекет орын алды. Қызметкерлер ешқандай қарсылық көрсетпестен Алматы және Жамбыл облыстарының полиция департаменттерінің ғимаратын қару-жарақ оқ-дәрімен бірге тастап кеткен. Нәтижесінде бүлікшілер 1,500-нан астам үлкен арсеналға ие болған. Олардың ішінде гранатомет, пулемет, автомат, тапанша мен гранаталар бар. Бұның бәрі аңшылық дүкендерден ұрланған қаруларды есептемегенде. Әзірге 967 дана қару табылды. Қалғандарының қайда екені әлі де белгісіз. Полиция оларды іздеуде. Сонымен қатар Алматы қаласының Алматы және Қызылорда облыстарының ұлттық қауіпсіздік комитеті департаменттерінің лауазымды тұлғаларға әрекетсіздік танытқан. Күштік құрылымдардың бірқатар басшылары құқықтық тәртіпті қамтамасыз етуге тиіс арнайы бөлімшелерінің іс-әрекеттеріне әдейі тосқауыл қою мүмкін деп жоққа шығарылмайды. Біз оны қазір тексерудеміз. Аталған фактілер бойынша арнайы прокурорлар сотқа дейінгі тергеп-тексеру жүргізуде.